Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Барлығыңа сәлем. Математика видеокурсы 5-ші сабақ және сіздермен бірге алдағы уақытта болатын мен Шах ағай және бүгін қарастыратын тақырып өте қызықты. 9-шы сыныптың тақырыбы бұл сандар тізбегіне кіретін арифметикалық прогрессия атты тақырыбы. Бұған қатысты ОБТ-да есептер өте көп кездеседі. Одан бөлек, меніңше бұны 9-шы сыныптың ең басында түсіндіру керек, себебі физикадан бірқалыпты үдемелі не бірқалыпты кемелі деген қозғалыс деген тақырыптар бар және олар 9-шы сыныптың ең бірінші сабағында, яғни қыркүйек айында өтіледі. Ал алгебра курсындағы арифметикалық прогрессия тақырыбы ол бір 2 әлде 3-ші 90-дарда бірақ өтіледі. Екеуінің арасындағы байланыс өте тығыз. Ендеше шағын теориядан бастайық, бір-екі формуларын көрсетемін, одан кейін барып есеп шешіп бастаймыз. Арифметикалық прогрессия дегеніміз не? Арифметикалық прогрессия деп қандай да бір белгілі ретпен орналасқан сандардың тізбегін айтады және ол сандардың тізбегі белгілі бір ретпен орналасқаннан кейін әрбір келесі мүшесі алдыңғы мүшесіне қарағанда бірдей шамаға артып отырады. Мысалы, менің арифметикалық прогрессиям мынандай бір саннан басталсын, ол 4 деген сан болсын. Мысалы, бірінші мүшесі 4 болса, келесі мүшесі 7 болсын. Одан келесісі 11 болсын, одан келесісі 14, одан келесісі деп кете берсін. 4 пен 7-нің арасында біз көріп отырмыз плюс 3-ті, яғни бірінші мүшеге 3-ті қосып 7-ні алдық. 7-ші мүшеге тағы да 3-ті қосып 10-ды алдық. Және 10-ға тағы да 3-ті қосып 13-ті алдық. Ендеше келесі мүшесі бізде болады 14. Сонда мынадан көріп отырмыз. Әрбір келесі мүшесі алдыңғы мүшесіне қарағанда 3-ке көп болып тұр. Яғни бұл жерде арифметикалық прогрессия және бұл өспелі арифметикалық прогрессия екен. Және бұл жердегі кеммелі арифметикалық прогрессия да бар. Мысалы, бірінші мүшесі менде 20-ға тең болсын, келесі мүшесі 18, одан келесі 16, одан келесі 14. Мынадан көріп отырмыз. Әрбір келесі мүшесі алдыңғы мүшесіне қарағанда 2-ге аз екенін, яғни әрбір келесі мүшесін табу үшін алдыңғы мүшесінен 2-ні азайтып отырасың. Міне осындай нәрсені арифметикалық прогрессия деп айтады. Арифметикалық прогрессияны былайынан да жазып қойсақ болады. Мынандай сөздермен жүреді. Ға-ге, қа-ке деп, яғни әрбір келесі мүшесі осыншаға көп болады, немесе осыншаға аз болады. Біз бұл жерде көбейтпейміз, ішінен тек қана қосып азайтамыз. Және кез келген жаңағы екі көршілес мүшенің арасындағы санды мына жағдайда 3 төменгі кеммелі арифметикалық прогрессиядағы мынау минус 2 бұларды арифметикалық прогрессияның айырымы деп айтады екен және оны мынандай д деген әріппен белгілейді. Арифметикалық прогрессияның ендеше примерно не екенін түсінгеннен кейін біз теңдеулерін жазып көрейік. Жалпы бірінші теңдеу ол мынандай: әрбір кез келген n-ші мүшесін анықтау үшін біз бірінші мүшесіне қосамыз n-ші мүше минус n-ші нөмір минус 1 көбейтілген d. Мынау арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесінің формуласы, яғни кез келген номерді осылай табуға болады. Мысалы, n-нің орнында менде қандай да бір арифметикалық прогрессияда 8-ші мүшені тапқым келеді. Ендеше мен n-нің орнына жай ғана 8-ді қояды екен. 8-ші мүшесі тең, 1-ші мүшесі плюс, мына жерге 8-ді қоямын, 8 минус 1 болады 7, және мына жақтағы d дегеніміз бағанаға айырмайды. Мынау A1 ол 1-ші мүше. Сондықтан кітапта былай жазылған. Бірінші мүше, келесі менде екінші мүше A1 плюс D болады, одан келесі мүшесі менде A2 плюс D, одан келесі мүшесі A3 плюс D, және A2-нің өзін ашатын болсаң ол A1 плюс D, сондықтан 2 A1 плюс D, мына жерде 3 A1 плюс D, 3 A1 плюс D дегеніміз ол төртінші мүше, төртінші мүшені былай да жазуға болады, не былай да жазуға болады. Осындай нәрсені ұмытпаңдар, яғни 15-ші мүшені анықтау үшін, егер сенде оның көршісі бар болса, алдыңғы мүшесі, сен 14-ші мүшеге d-ны қоссаң жеткілікті, бітті. 15-ші мүшені осылай анықтайсың. Немесе сенде 15-ші мүшені табу керек, бірақ алдыңғы 14-ші мүшесі жоқ болып, мынау A14. 14-ші мүшесі жоқ болып, бірақ бірінші мүшесі бар болса, онда мына формула бойынша есептейсің. 15-ші мүшесі тең, 1-ші мүше плюс n-1, яғни 15-1 болады 14, көбейту d. Кез келген n-ші мүшені арифметикалық прогрессияда осылай анықтайды екенбіз. Келесі қарастыратын теңдеу бізде арифметикалық прогрессияның алғашқы
n мүшелерінің қосындысы деп аталады. Және ол келесі түрде өрнектеледі. S n тең болады. Бірінші мүше плюс n-ші мүше бөлінген 2 көбейту n. Міне мынау алғашқы n мүшесінің қосындысының бірінші формуласы. Мына формуланы біз қашан қолданамыз деген сұрақ туындайды. Егер есепте былай айтса, қандай да бір арифметикалық прогрессия берілген және оның бірінші мүшесі 3-ке тең, ал 9-шы мүшесі 34-ке тең, сонда алғашқы 9 мүшесінің қосындысын анықтаңыз десе, мына бірінші формулаға әдемі келіп тұр. Яғни сен жазасың, S n-нің орнына 9-ды қоясың. Тең бірінші мүше плюс n-ші мүше бөлінген 2 көбейту n біздің жағдайда 9. Мынау A1-дің орнына сәйкесінше 3-ті қоясың, ал AN дегеніміз мынау A9 болады. Екені n-нің орнында менде 9. A9-дың орнында сен қоясың 34-ті. Бітті. Осылай алғашқы 9 мүшесінің қосындысын анықтауға болады. Бірақ бұл теңдеу көбінесе қолданылмайды. Сондықтан келесі теңдеуді жазып көрейік. Екінші теңдеуді бірінші теңдеуге қарап ашамыз. Егер алғашқы n мүшелерінің қосындысы менде A1 плюс AN бөлінген 2 көбейту n түрінде анықталса, бөлшектің алымындағы мынау AN дегеніміз не? Бұл осы арифметикалық прогрессиядағы n-ші мүшесі. Ал n-ші мүше дегеніміз не? Ол бірінші мүше плюс n минус 1 көбейту d. Замена жасайық. A1 плюс n минус 1 көбейту d деген нәрсені мынау n-ші мүшесінің орнына апарып қойсам, мен ештеңкені өзгертпеймін, барлығы нормально. Ендеше S n тең A1 плюс n-ші мүшесінің орнына мен ашылған формасын жазамын, яғни A1 плюс n минус 1 көбейту d, осының барлығы бөлінген 2 көбейту n. Мынау A1, мынау A1, A1-ге A1-ді қосуға болады. Сондықтан S n тең болады 2 еселенген A1 плюс n минус 1 көбейту d бөлінген 2 көбейту n деген теңдеу шығады. Бұл да арифметикалық прогрессияның алғашқы n мүшелерінің қосындысы болып табылады. Бұған тек нөмірді 2 деп жазып қоясың, болды. Мынау да жарай береді. Тек екінші формуланың бірінші формуладан айырмашылығы, сен бұл формуланы қолданасың, егер саған арифметикалық прогрессия берілді, оның алғашқы 21 мүшесінің қосындысын табу керек, бірінші мүшесі 2-ге тең, d-ның шамасы 3-ке тең. Бітті. Көрдің ба? Яғни сенде 21-ші мүше жоқ, бірақ бірінші мүше мен d бар. Сондықтан сен қолданасың мынау екінші формуланы. Шамамен арифметикалық прогрессия жайлы шағын теория осымен тәмәм, біз практиканы бастай берейік. Бірінші сұрақ. Кеттік ал. 5-ші мүше 15-ке тең болса, d-ның шамасы 3 болса, арифметикалық прогрессияның бірінші мүшесін табыңыз. 5-ші мүше бар, d-ның шамасы бар, сұрайды бірінші мүшесін. 5-ші мүшенің ішінде бірінші мүше бар. Сондықтан 5-ші мүшені n-ші мүшесінің формуласымен ашайық. Тағы да еске түсіремін, n-ші мүше дегеніміз ол бірінші мүше плюс n минус 1 көбейту d. Ендеше n-ның орнында менде 5 орналасқан, 5-ші мүшесі тең болады. Бірінші мүшесі плюс n-ның орнында 5 бізде, 5 минус 1 ол 4 көбейтілген d-ның орнында 3 орналасқан. Сондықтан A1 дегеніміз ол A5 минус 4 үшім 12. Ал A5-тің орнында 15 орналасқан. 15 минус 12 болады 3. Бұл арифметикалық прогрессияның бірінші мүшесі 3-ке тең екен. 3 деген жауап бар және ол анұсқасында орналасқан. Енді формуланы білмейде бұл есепті шығаруға болады, бірақ біраз уақыт кетіп қалады. Өйткен сен 5-ші мүшені анықтағаннан кейін, мынау менде 5-ші мүше болса, одан кейін барып келесі мүше менде 4 болады. Сонда d сенде 3-ке тең болса, 15-тен алдыңғы формуласы, алдыңғы шамасын табу үшін 15-тен азайтасың 3-ті, сонда шығады сенде 12. Бұл 4-ші мүше, ары қарай 3-ші мүшені табасың, 12 минус 3 болады 9. Одан кейін барып 2-ші мүшені табасың, ол үшін 9-дан 3-ті азайтасың 6. Демек 1-ші мүшесін табасың,
6 минус 3 тең болады 3. Сонда бірінші мүшесі 3. Енді бос жерде былай жазуға болады, бірақ себебі бізде 5-ші мүше берілген. Егер мына жерде 5 емес, 81-ші мүше болса, осылай тәртіптеп рет-ретімен жазу өте ұзақ уақыт алады. Сондықтан формула бар жоғы, екі ақ формула бар. Арифметикалық прогрессияны осы екі формуланы қолданып, кез келген есепті шешуге болады. Осы тақырыптағы формуланы білу, мен ойлаймын, ең маңызды нәрсе бұл жердегі. Екінші сұрақ. Екінші мүшесі 17, d 3-ке тең болса, арифметикалық прогрессияның 21-ші мүшесін анықтаңыз. Тамаша, бізде екінші мүшесі берілген 17. Бізде d-ның шамасы берілген 3 және сұрайды бізден 21-ші мүшесін. 21-ші нөмірде қандай сан орналасқан дейді бізге. n-ші мүшесінің формуласы ол 1-ші мүше плюс n минус 1 көбейту d. Сәйкесінше менен сұрайды 21-ші нөмірді орнына апарып қоямын. Сонда A21 дегеніміз ол 1-ші мүше плюс n-нің орнында 21 орналасқан. 21 минус 1 20 көбейту d. Демек A21 дегеніміз 1-ші мүше плюс d-ның орнына қоямын 3-ті. 3, 2, 6, 60. Соңғы шешімді табу үшін бізге жетпей жатыр тек қана A1. A1 деген ол 1-ші мүше. Есепте қолданбаған бір әріп бар. Ол A2. Ал A2-нің ішінде A1 бар. Себебі A2 ол типа жабық есік, оны ашуға болады. A2-ні мынау n-ші мүшесінің формуласымен ашамын. N-ның орнына 2-ні қоямын. Демек, 2-ші мүшесі дегеніміз, ол 1-ші мүшесі плюс, 2-ден 1-ді азайтасын 1, шығады, яғни d-ның өзі. Мынау сенде A2, 2-ші мүшесі 17-ге тең. A1 плюс d-ның орнында 3 орналасқан. Мынадан шығады, 1-ші мүшенің шамасы 17 минус 3, ол болады 14. 1-ші мүшесі 14 екен. Сонда мен мынаның орнына 14-ті қоямын. 14-ке 60-ты қосамыз, 74 шығады. 21-ші нөмір 74-ке тең екен. 74 деген жауап бар және ол D нұсқасында орналасқан. Түсінікті болды деген сенімдемін. Келесі 3-ші сұраққа назар аударайық. Тун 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 тун. 3. Арифметикалық прогрессияда S3 минус A5 тең минус 19-ға. 4-ші мүшесі 43 болса, айырмасын табыңыз. Айырма дегеніміз ол D7. D дегеніміздің өзіне кез келген көршілес жатқан екі мүшесінің айырмасы. Сондықтан оның аты айырма. Міне, мағынасын ұмытып қалсаң, атауына қарап есіңе түсіріп алсаң болады. Арифметикалық прогрессия не геометриялық прогрессия болсын, есептерінің шешімінің алгоритмі қандай? Кез келген жабық есіктерді ашасың. Сенде ашық тұрған екі ақ мүше бар, ол бірінші мүшені сен аша алмайсың, және D айырма аша алмайсың. Басқа A2, A3 тағы сонда секілді, және S2, S4, S7 сонда секілді әріптердің барлығын ашасың. Демек, S3-ті ашайық. S3 дегеніміз арифметикалық прогрессияның алғашқы 3 мүшесінің қосындысы. Оны анықтау үшін бағанағы n мүшесінің қосындысы бар ғой формуласы менде. Екінші формуланы қолданамын мен. 2 еселенген A1 плюс n минус 1 көбейту d бөлу 2 көбейту n 7. Міне, мынау арифметикалық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысы. Біздің есепке сәйкес жазатын болсақ, 2, ойбай, шүрт, 2 A1 плюс N-нің орнында бізде 3 орналасқан, 3-тен 1-ді азайтамын, 2. 2 D бөлінген 2 көбейту N-нің орнында 3 орналасқан. Демек, S3-тен 2-ні ортақ көбейткіш ретіне жақшаның сыртына шығарып жіберейік. Жақшаның ішінде A1 плюс D қалады. Бөлінген 2 көбейту 3. 2 мен 2 қысқарып кетеді. Сонда S3 тең A1 плюс D көбейту 3. Мынау S3 деген әріптің орнына мен мынаны апарып қоямын деген сөз. Бітті. Келесі. A5 деген жабық есік бар. Осы жабық есікті ашамыз. 5-ші мүшесі дегеніміз не? N-ші мүшесінің формуласы бойынша 1-ші мүше плюс n минус 1 d, яғни 4
дығатин. Орна апарып қоям. Яғни, бірде мына жерге жаза салу керек еді. Так, бит жазайын онда мен. А1, ми, так, тоқта битейк онда. Мынаны жақшан ашып алып жазайық. С3 тең, 3 еселенген А1 плюс 3 еселенген ді, және оның астына мынаны жазам, 5-ші нөмірді. Так, А1 плюс 4-ді тең болады А5-ке. Міне, осында теңдеулер жүйесін шешіп көрейік. Себебі есептің шартында екеуінің айырымы минус 19-ға тең. Яғни S3 минус A5 тең минус 19. Сондықтан мен қазір үстіңгі теңдеуден астыңғы теңдеуді азайтам. S3 минус A5 шығады. S3 минус A5 бұл теңдіктің сол жағы. Оң жағында 3 алмадан 1 алманы азайтамын шығады 2 алма. Және 3 алмадан 4 алманы азайтсам минус алма шығады. Мынаның орнына минус 19-ды қойға болады. Демек 2A1 минус D дегеніміз минус 19-ға тең. Нан қоршап қояйық. Ұмытпаймыз, біздің мақсат дының шамасын табу. Тағы да 4-ші мүшені беріп тұрғы 43-ке тең деп. Демек, біз қазір сендермен 4-ші мүшесін ашамыз. Ал кеттік. 4-ші мүшесі дегеніміз... Мында жасалайын, ә? 4-ші мүше дегеніміз 1-ші мүше плюс 3 еселенген ды деген сөз. N-ші мүшесін формуласы бойынша. Сондықтан, мен жазамын. А1 плюс 3-ді, яғни 4-ші мүшесі тең... Шарт бойынша 43. Оның астына жаңа жасыл мен қоршап қойған біздің тауып алған нәрсемізді жазам. 2A1 минус D тең минус 19 деп. Міне. Бізден сұрайды D айырманы керек емес шама. Ол бірінші мүше. Сондықтан бірінші мүшеден құтылу үшін бірінші теңдеуді 2-ке көбейтіп жіберейік. Сонда 2A1 плюс 3A6-ды тең 3, 2, 6, 4, 2, 8, 86 астыңғы теңдеуге тиіспеймін. 2A1 минус D тең минус 19. Неге бірінші теңдеуді 2-ке көбейткенім? Сендерге түсінікті шығар. Себебі мен қазір 2-ін бір-бірінен азайтсам, маған керек шама D айырма қалады. Маған керек емес шама A1 ол жойылып кетеді. Себебі 2 алмадан 2 алманы азайтсам, 0 шығады. 6D-дан азайтамын минус D-ны шығады. 7D. 86-тан азайтамын 19-ды, демек, екеуін қосу керек. Міне, 99, 105. 105, 105 7-ге бөлінеді, D тең болады. 105 бөлінген 7, 15 екен. Айырма 15-ке тең болды. Ал 15 деген жауап бар және ол D нұсқасында орналасқан екен. Бітті. Үшінші сұрақ, түсінікті болды деп ойлаймын. Қолдандық алғашқы N мүшесінің қосынысының формуласын, және N-ші мүшесінің формуласын. Болды екі ақ формула. Теңдеулер жүйесі шешкенін түсінікті деп білемін, себебі оның алды, осының алдында, осы математика видео курсында біз сендермен теңдеулер жүйесін қалай шешеміз атты сабақты өткен болатынбыз. Келесі, 4-ші сұраққа назар аударайық. А1, 11, А3, А4. Мына значит А2 ғой, А7, мына значит А8. Арифметикалық прогрессия берілген, А7 мен А4 мәнін анықтаңыз дейді. Тамаша. Бізге мына айырма нені беретін табу керек. Давай әрқайсысын бөліп, сұрақты әдемілеп ақшамдап алайық. Арифметикалық прогрессияның 7-ші мүшесі дегеніміз ол 1-ші мүшесі плюс 6 еселенгенді. Арифметикалық прогрессияның 4-ші мүшесі дегеніміз 1-ші мүшесі плюс 3 еселенгенді. Бізден сұрайды екеуінің айырымын, демек, осы тұрған беттен екеуін бір-бірінен азайтайық. Сонда, теңдіктің сол жағы А7 минус А4 болады. А1-ден А1-ді азайтсам 0 шығады. 6 алмадан 3 алманы азайтсам 3 алма қалады. 3-ді. Демек, А7 минус А4 деген сұрақты біз өзімізге ыңғайлап, әдемілеп жазып алдық. Біздің мақсат мына нәрсені табу. Мынаны уже өшіріп тастасаң болады. 3-ді табу керек, яғни айырманы тауып. 3-ке көйте саламыз. Оны анықтау үшін мына сандар көмектеседі. Мынау 1-ші мүше, одан келесі 2-ші мүше, одан келесі 3-ші мүше. Демек 11 дегеніміз арифметикалық прогрессияның 2-ші мүшесі жазып алайық. 2-ші мүшесі 11-ге тең. 3-ші мүше, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші мүше, келесі 8-ші мүше. Сәйкесінше 35 дегеніміз ол 8-ші мүшені құрап тұр. Мен жазамын, 8-ші мүшесі тең 35 деп. Міне, мына екі әріпті қолданып, маған қазір дыны табу керек. Оны қалай табамын?
тура бағанағы алгоритм бойынша жай әрқайсын ашсақ жеткілікті. Сонда екінші мүше дегеніміз не? Мынаны ашамын. Ол бірінші мүше плюс д деген сөз 11 қалады. Сегізінші мүше дегеніміз не? Ол бірінші мүше плюс 7 еселенгенді 35 қалады. Міне әдемілеп ашып алдым. Біздің мақсат д айырман табу, абыр бізге керек емес. Осы тұрған беттен азайтайық. Астыңғысынан үстіңгісін. Мына теңдеулер жүйесін азайтамын бір-бірінен. Сонда абырден абырды азайтамын 0, 7 ддан дын азайтамын шығады 6 еселенгенді, 35-тен 11-ді азайтамын 30, 10, 20, 25, 24. Мынадан д тең болады 24 бөлу 6, 64 24 4-ке. Мына арифметикалық прогрессияның айырымы 4-ке тең екен. Демек, біздің сұраққа көшемін. Мақсат 3 дыны табу. Тең 3 көбейту дының орнында 4. 12. Біздің жауап 12 болады екен. 7-ші мүшеден 4-ші мүшені азайтсақ 12 деген сан шығады. 12 деген жауап бар және ол да нұсқасында орналасқан. Енді мына есепті мен жалпы бұл сабақтың мақсаты максималды кескеген балашқа аралатындай қылып жасау. Мынаны енді кейбір балалар логикамен шешуі мүмкін, типа 11-ші мүшесі мынандай, 8-ші мүшесі мынандай болса, значит мынандай, мынандай деп. Мен мақсатым ойланбай қалай шешуге болады. Максимально бәріне түсінікті болу үшін. Так, ал кеттік. Келесі 5-ші сұраққа назар аударып жіберейік. Қайдасын? Аха, 10-ші мүшесі 41. Айырма 3 болатын АН арифметикалық прогрессияның алғашқы 12 мүшесінің қосындысын анықтаңыз. Нені табу керек? Алғашқы 12 мүшесінің қосындысын. Қосынды дегеніміз ол бағанағы S еді. Демек, алғашқы 12 мүшесінің қосындысы ол S12 деген сөз. Осы нәрсені табу керек. Формуланы еске түсіріп ашайық, я? N-ші мүше, алғашқы N мүшесінің қосынысы ол 2A1 плюс N минус 1 көбейту D бөлінген 2 көбейту N. Ор-орына апарып қойым. 2A1 плюс N-нің орнында бізде 12. 12-ден 1-ді азайтасын 11. 11 еселенгенді бөлінген 2 көбейту 12. 12 мен қысқарып кетеді 6. Демек S12 дегеніміз 2A1 плюс 11-ді көбейту 6-ға. Біздің мақсат осы нәрсені табу. Қандай әріптер бар? Ой, менде д бар екен ғой. Д бар, А1 ғана жоқ. А1-ді табу үшін мақсат қазір А1-ді анықтау. А10 көмектеседі, 10-ші мүшесі. Себебі 10-ші мүшесі дегеніміз не? Ол 1-ші мүшесі плюс 9 еселенгенді. Ол өз кезегінде 41-ге тең. Демек, бірінші мүшесі дегеніміз 41 минус 9 еселенген д, д-ның орнында шорналасқан. 9 үшім 27. 40-тан 20, 20, 20-дан 7, 13, 14. Бірінші мүше 14 кетен, арифметикалық прогрессияның. Барлық әріптер бар, мына теңдеуді ашып, соңғы шешімді анықтауға болады деген сөз. Бастайық. S12 тен 2 көбейту 14. Плюс 11 көбейту дының орнында ше орналасқан. Осы да қосындыны көбейту керек 6-ға. 14, 2, 28, 11, 3, 33, 58, 61. 61 көбейту 6. 6, 1, 6, 6, 6, 36. 366. Дегеніміз осы арифметикалық прогрессияның алғашқы 12 мүшесінің қосындысы. 366 деген жауап бар және ол дын нұсқасында орналасқан. Енді математиканы оқуды енді ғана бастасаң, мен кеңес беремін, әрбір есепті жұтып, жазып, пішек қарнымен араластырып жазуға кеңес беремін. Мысалы, мынандай бір есепті шығарғаннан кейін, жауабын белгілегеннен кейін, былай жасасаң болады. Сенде бірінші мүшесі бар, я? Қанша? 14, міне. Бірінші мүшесі арифметикалық прогрессияның 14. Сенде д айырма бар. Екінші мүшесі қанша? 14 плюс 3 шығады 17. Үшінші мүшесі 17 плюс 3 20. 23, 26,
29 деп қатарынан 12-ші мүшесіне дейін жазып ал. Я, 12-ші мүшесіне дейін жазып ал. Сөйтіп сен арифметикалық прогрессияның А1-ден бастап А12-ке дейін 12 мүшесін жазғаннан кейін 12 мүшесін ал да бәрін бір-біріне қосып шық. Сол кезде сенде 166 деген сан шығады. Бірақ осылай жұмыс жасасаң, тақырыпты толығымен түсініп, белгілі бір логикалық цепочка пайда болады және біліміңді арттырасың. Физикадан да жалпы курс барысында мен есеп шешкен кезде тек қана есепте сұраған нәрсесіне ғана жауап бермей, сонымен қатар қосымша сұрақтарды қойып, басқа заттарды табуға үйретемін. Ендеше бүгінгі 6-шы сабақ сіздерге қызықты әрі пайдалы болды деген ойдамын. Әрмен қарай бүгінгі сабақты көргеннен кейін арифметикалық прогрессияға қатысты жаттығулар жасап, өз білімдеріңді шыңдайсыздар деген сенімдемін. Мен бүгінгі дайындаған материалдар легім осымен тәмам. Келесі сабақта амандықта жүздескенше, сау болыңыздар. Пока, всем воздушный.